Петропавлда 30 жастағы ер адам көлігімен, екі әйелімен, 3 жасар қызды қағып кетті. Оқыс оқиға Жамбыл мен Чайковский көшелерінің қиылысында орын алды. Абырой болғанда ешкім қатты жарақат алмаған. Тиісті медициналық көмектен кейін олар үйлеріне жібертілді. Қазір тәртіп бұзушы құрықталды. Бұрын ол масаң күйде көлік айдағаны үшін куәлігінен айырылған екен. Ал бұл жолы азамат сау болған. По результатам судебной... Көлік басқарған ер адам жаяу жүргіншілерге жол бермей бағдаршамның қызыл түсінен өтіп кетпекші болған. Бұл факты бойынша материалдар сотқа жөнелтіледі.